Амансыздар ма достар? Бізде Алматыда кітап фестивалі өтіп жатыр. Кеше уақытымыз болмады, бірақ бүгін уақыт тауып келдік. Қазір сіздерге қалай өтіп жатқанын көрсетеміз. Газет. Kıyım basak, kumbat alalım. Очки задвиж. Ты прямо на нее. Ой, ее Естеріңізде болса, сәлеметсіз бе? Былтыр осы жерде біз арнайы Монополия қазақша тарих туралы. бейнежазба түсіргенбіз. Толық сіздерге түсіндіріп. Балаға жүрек жылып өтілді. Қазір өлең тыңдаймыз, достар. Жақындап қалдық, шыққан. Сайдан ойлы бір өмір бар. Жүре тұрсын әурем бол. Әуресі жоқ. Дәл осында көп болса да әлегі, от пен судың арасында бір қамқоршым бар еді. Қамқоршым ау, неге кетті? Сен болмасаң сол қайғы. Кешір қалқам. Біздей жынды көбелектің періштесі болмайды. Көп рахмет. Бақтағамыздың ауылдан Алматыға кеше келген, мен толғанда өлім жазасына кесілген, 9 грамм өзінің паспорт ретінде қалыптасқан тамаша шығармалары, тамаша өлеңдері бар. Ол кісінің әрбір өлеңін оқысаң, әрбір сөздеріне, әрбір маржандарына, әрбір терең ойларына, әрбір керемет өткір ұйқастарына тәнті боласың. Және ол кісіні адам ретінде өмірде көріп жүрген біздің өзіміз ол кісінің адам екендігіне де қатты тәнті боламыз. Жарасаға Бақтағымен бағана бір ауылдамыз деп жатсыздар ғой. Шонжыда, Ұйғыр ауданында, Қарадалада биыл Бақыт Беделханұлының дүркіретіп ат дүбірі жететіндей керемет дәрежеде, республикалық дәрежеде 50 жылдық мерейтой аталып өтілді. Көп рахмет. 50 жылдық мерейтойында қандай көрерменге, жас болашаққа, жастарға ретінде керемет болды.
Sosuna bakın. Yanılmaz.